И баршасына қорымжандар, сізбен бүгін бүгін біз деген Brawl Stars ойыннан осы менде 15 сундуктардан көп аккаунт бар. Сол жақта бәрінде 15, сосын Big Box'тан біреу бар. Енді соларды ашып кетеміз. Ал Big Кірдік, аналарда пчелка. Беа. Енді ух, аз-ақ жан қалды. Түсіріп алсам деген ойдамын. Гол, достар. Ух, йо, жандар жақта не бар? Қайтып келді, иә. Енді достар, бізде Блэк Босс деген. Мен екінші аккаунт қайтадан тиді. Оп, қайтадан тиді. Осындай тактикалар бар күшті. Бір гол енді Блэк Босс тықты. Тағы да сол Блэк Босс тығатын сияқты. Жоқ, достар, тыққан жоқ. Аламын. Ух, мен көрген жоқпын оған тиетін. Иә. Достар, достар, жоқ, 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 жоқ. Алда теп. Ух, йо, достар, бір-ақ секунд қалған еді, біздің команда ұтып кетті. Иә, енді достар, енді бүкіл аккаунтымда енді сундуктарды ашып шығатын боламын. Енді бірінші осы аккаунтымнан, Зекозек деген аккаунттан бастайық. Биби түскен 16 сундук, анан біреу. Давай, енді ашуға кеттік. Адамға түсу керек, өйткені осы аккаунт везучий болып келе жатыр, сондықтан түсетін шығар деп ойлаймын. Давай, кеттік, ашып кетейік. 85, достар. Қана жанса адам түсетін еді, бірақ жанған жоқпын, достар. Мына жақта жану керек еді. Үш не болды енді, достар? Енді мен қазір басқа аккаунтқа кетемін. Мен, достар, мен екінші аккаунтыма кірдім. Міне, осы бағана мен жанымда тұрған адам. Міне, жақта өйстіп лайк басыңдар, достар, егер де осы видео ұнап жатса. Енді давай, біз 16 сундукты ашайық. Давай, ештеңе түскен жоқ. 18 ақша түсті. Жайлап жазып не істеп отырайық, ашып отырайық. Достар, егер де осындай сундук ашатын видеолар ұнап жатса, осы видеоға лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, ұнап жатыр деп, или подписаться етіп кетсеңіздер де болады. Енді осындай көп түсірген кезде. Сосын, достар, мына жақта шансымды көрсетіп кетейін. Міне, достар, менің шансым осындай болып тұр. Легендаркаға әлі легендарка түскен жоқ мына аккаунтқа. Міне, қараңыздар, даже Дэрил дегендер де жоқ. Енді 10 сундукта ары қарай ашып кетейік. Уф, йо, адам түседі деп ойлаған едім, бірақ түспей қалды. Бір билет, тек қана бір билет қана беріп отыр. 14 билет, достар, көп билет, көп түсіп кетті. Достар, мына аккаунтта да адам түспей жатыр. Енді, достар, мен екінші аккаунтыма кеттім. Міне, достар, енді мен үшінші аккаунттамын. Енді қазір өзім енді аккаунттарымды шақырып отырмын. Жай енді адам түсіретінге кішкене шанс беретін шығар. Иә, міне, екі фиолетовый болып кеттік. 17, бір билет. Сосын, достар, мен осы аккаунтымда 15 адам бар, иә. Пэм бар, Фрэнк бар, Джим бар. Әлі екі сверхредкий ашылған жоқ. Осы сверхредкий ашылатын шығар. Мына жақта шансты қазір көрсетіп кетейін. Осы скиндарға түсу керек маған. Кристалл түсу керек. Иә, міне кеттік. Қараңыздар. Әлі легендарка маған түскен жоқ, бірақ та шанс азайып кеткен. Міне осындай болып тұр. Эпикқа. Енді сол эпик түссе жақсы болатын еді. Әсіресе Беа деген эпический или мифическийден кім? Макс деген түссе жақсы болатын еді. Ұзақ болып кетті. Достар, Рико түсті сразу, ё-моё. Нормально, енді кеттік. Енді адам түспейді екен, шансты азайып тастады. Достар, енді ана жақта көріп тұрсыздар ма лайкты? Сол лайк осы адам түсуге көмектесіп жатыр. Сіздер де лайк басып, өздеріңнің аккаунттарыңызға адам түсіріп алсаңыздар болады. Бағана загрузка ұқсайтын сияқты. Загрузка күтіп тұрдым, сосын ашық едім, маған Рико түсті. Иә, енді бір-ақ сұмдық қалды. Ух, адам түскен жоқ екен мына жақта. Адам түскенге ұқсап қалды. Енді достар, Big Box, давай кеттік. 69, Карл. Мына жақта жанып тұрған жоқ енді, адам жоқ. О, екеу. 5 кристалл. Болады енді менде 26 кристалл. Енді келесі аккаунтқа кеттік. Достар, енді міне мен 4-ші аккаунтым. Ол жақта менің основной аккаунтым мына жақта. Адам көп, 27 адам бар. Мына жақта Би мен Макс та жоқ. Қазір сол түседі деп ойлаймын, бірақ та көреміз. 12 сундуктан түсуі мүмкін негізі. Бағана Рико түсті. Енді тағы да лайк басып кетті маған. Қараңыздар, енді қазір Би түсуге шанс бар. Событие билет. 17. 2 билет. Давай загрузка, достар. Би. Ештеңе түскен жоқ. 50 болып отыр. Сосын 1 билет. 16 ақша. 2 билет. Билеттер көбейіп кетті, достар, маған. Ішіне кристалл керек. Кристалл түскенде жақсы болатын еді. Тағы да 1 билет. 3 сундук қалды. 1 билет. 15 ақша. Ештеңе жоқ. Енді ең соңғы сундук 30. Достар, енді тағы да ең соңғы аккаунтқа кеттік. Міне достар, мен енді 5-ші аккаунтым, ең соңғы аккаунт. Енді давайте 10 сундук, 11 сундук міне. Мына мен 11 сундук, сосын бір үлкен. Енді осы видео ұнап жатса лайк басып кетіңіздер. Мен досым тағы да лайк басты. 24, ештеңе жоқ. Кристалл түскенде жақсы болатын еді. Давайте, достар. Осы аккаунт невезучий болып келеді, өйткені 8000 кубокта, бірақ әлі қанша 3 эпик жоқ, сосын 1 мифик жоқ. Міне қазір көрсетейін. Енді мифик деген Макс деген мифик жоқ та. Осындай. Сосын қалған легендаркалар жоқ. Енді давайте кеттік, ашып жалғастырайық. 22. 21 ақша берді. Енді тағы да 16. Йо, достар. 2 сундук қалды. Даже үшеуі десе болады. О, 200 болады. 18. Достар, үсті деген ашып кетейік. Собрать. Уф, 16. Йо, май, достар. Мына аккаунтта түспей тұр енді. Ең соңғы үлкен сундук. Давайте адам түсу керек. 69. Мортис. Достар, мына жақта жанбады енді, адам түспейтін болды. Екеуі зато 3 кристалл болады енді. Достар, егер де осы видео ұнаса, ұнап жатса, осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Осы видео бітті.